Қазір Қазақстанда 4600 адам емделіп жатыр. Егер олардың саны тәулігіне 30 мыңға жетсе, елімізде ең қатаң карантин енгізіледі. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Бағдат Қожахметов мәлімдеді. Карантин бойынша қатаң шектеу шаралары қай кезде енгізілуі мүмкін? Қызыл сигнал қай уақытта пайда болады деп сұрап жатыр. Барша қазақстандықтардың және Денсаулық сақтау министрлігі үшін дабыл қағатын көрсеткіш тәулігіне ауырып жатқан науқастардың саны болуы тиіс. Қазір Қазақстанда 4600 адам емделіп жатыр. Егер олардың саны тәулігіне 30 мыңға жетсе, тиісінше елде қатаң карантин енгізіледі деп түсіндірді Қожахметов онлайн баспасөз мәслихатында. Сонымен қатар ол коронавирустың екінші толқынына дайындық аясында ауруханалар бір мезетте 70 мыңнан астам төсек орнын ұйымдастыруға дайын екенін атап өтті. Оның 3 мыңнан астамы жансақтау бөлімдерінде болмақ. Соңғы деректер бойынша коронавирус жұқтырғандардың саны республикамызда 106.661 адамға жетті. Оның 94.1% жазылып шықты. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.